Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Ақмола облысының өзен көлдерінде су деңгейі көтеріліп келеді. Ал синоптиктер 15 сәуірге дейін аймақта су тасу қаупы үлкен болады деп дабылғағып отыр. Қазірдің өзінде Атбасар қаласындағы Жабай өзеніндегі су гидрологиялық есеп бойынша қауіпті деңгейге жақындаған. Бүгін таңғы 8-дегі өлшем 640 сантиметрді көрсетіп тұр. Ал қауіпті деңгейдің көрсеткіші 6,5 метр. Былтыр бұл көрсеткіш 9 метрден асқан кезде жағалаудағы бөгет бұзылып, қаланың шеткі аумағын су басқан болатын. Ал Жабайға құятын Жыланды өзенінде мұз әлі сіресіп тұр. Сең бұзылып, мұз ери бастаса қауіптің үдей түсері анық. Мамандар таяу арада өңірдегі өзге өзендерде де су деңгейі көтеріледі деп отыр. Калутоне также у нас сохраняется угроза. Қалқытан өзенінде де су деңгейінің көтерілу қаупі сақталып отыр. Ал ол Есіл өзеніне құяды. Сондықтан Есілден де қатер төнуі мүмкін. Нұра өзенінде де сондай жағдай. Ал алдағы 10 күн жауын шашынды болатын ескерсек, бұл жағдайда ушықтырып жіберуі мүмкін. Ал Батыс Қазақстан облысының Тасқала ауданындағы жағдай тұрақталып келеді. Бұған дейін осы аудандағы Деркөл Тасқала гидрологиялық бекетінде су деңгейі 5,5 метрге дейін жоғарылап, қауіпті деңгейге жеткен болатын. Бірақ жолдар мен үйлерді су басу дерегі тіркелген жоқ. Мамандар әлеуметтік желілер мен ақпараттық сайттарда жарияланған екінші Шежін ауылында оқушылар мектепке қайықпен баруға мәжбүр деген ақпараттың шындыққа сай келмейтінін айтады. Осы елді мекеннің қазіргі жағдайымен тілшіміз Талғат Серікқалиұлы танысып қайтты. Екінші Шежін ауылдық округі облыс орталығы Оралдан 140 шақырымдай жерде орналасқан. 300-ге тарта түтіні бар ауылдағы тұрғындар саны 2000-дай. Ауыл мен аттас Шежін өзені бір шақырымда жерден ағып жатыр. Қазір өзендегі су деңгейінің көтерілуі шарықтау шегіне жеткен, яғни 740 сантиметр шамасында. Бірақ биыл өзеннің арнасынан асып тасуы байқалмаған, сондықтан ауылдың кей тұстарында мына секілді еріген қар сулары ғана жиналып тұр. Мына біздің су ауылдың ішіндегі өзінің жиналатын суы жылда ешқайға кетпейді, осы жерден жайлап ағып өзі кетеді. Тұрғындар жиналған мол суды сорғы құралдарының көмегімен қауіпсіз жаққа ағызып жатыр. Мектепке оқушылардың қатынауына да еш кедергі жоқ екендігін айтады. Сіздің балаңыз мектепке қалай барып жүр? Немен барып жүр? Ол қазіргі жаяу барады, айналып өтетін жер бар. Қадекімде барады, жұмысқа сонымен бірге барады. Аудан аумағында тұрғын үйлерді су басу қаупі жоқ. Деркөлде сабасына түсіп келеді дейді мамандар. Аудан әкімі Санжар Әлиевтің хабарлауынша, өзеннің төрт жерінде мұздың кедергісіз жүруін қамтамасыз ету шаралары атқарылып жатыр. Төтенше жағдайларды жоюға ауданға 12 миллион теңге көлемінде қаржы қаралыпты. Ықтимал қауіптің алдын алуға 350 адам мен 50 шақты техника тартылған. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24. Еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқтала кетейік. Қазақстан қор биржасындағы таңғы сессияның қорытындысы бойынша бір ақш долларының орташа бағамы 327 теңге 62 тиын. Сауда-саттық көлемі 118 миллион ақш долларынан асты. Оған қаржы нарығының 23 мүшесі қатысты. Германияның Фульда қаласында белгісіз бір қарулы адам наубайханаға келгендерге шабуыл жасап, бірнеше адам ауыр жарақат алған. Жапа шеккендердің барлығы ауруханаға жеткізілді. Жедел жеткен полицейлер күдіктіні атып өлтірген. Қазір оқиғаның мән-жайы анықталып, тергеу жүріп жатыр. Америкалық саммиттің басталуына орай Перуде жаппай ереуілдер өтіп жатыр. Наразылық шеруіне шыққандар өздерін империализмнің қарсыластары деп атапты. Әуел баста ұйымдастырушылар бұл акцияны ақш президенті Дональд Трамптың келуіне қарсы жоспарлаған. Соны сезгенде Трамп жиынға келмеді. Сондай ақ наразы топ Венесуэла президентін саммитке шақырмай қойған Перу билігін сынға алды. Шерушілер шағын топтарға бөлініп, әрқайсысы өз мәселесін көтеріп жатыр. Айта кетейік, америкалық саммит бүгін басталады. Жиын 2 күнге созылады. Мемлекет басшылары мінберге шығып, халықпен біргеміз деп ұрандайды. Ал шын мәнінде ақштың айтқанынан шыға алмайды. Біз Венесуэла мен Кубадағы бауырларымызды қолдау үшін ереуілдетіп жатырмыз. Президент өзіне сенімді, іске берік болуы тиіс. Шектеулер белгілі бір адамға немесе компанияға салынуы керек. Әйтпесе санкцияның салқыны қарапайым халықты тығырыққа тірейді. Ал Италияда медбикелер ереуілге шықты. Елде 48 сағат бойы емдеу және операция бөлімдері жабық тұрды.
9 жыл бойы өзгермей келе жатқан еңбек шартымен жалақыны көтеруді талап еткен 9 мыңға жуық медицина қызметкері жұмысқа шығудан бас тартты. Жалпы Италияда 70 мыңға жуық медбике, фельдшер және акушер мамандары тапшы. Экономикалық дағдарыс италиялық денсаулық сақтау жүйесіне айтарлықтай әсер етіп отыр. Мемлекеттік бюджет қысқартылған соң жұмысқа жаңа қызметкерлерді алуға тыйым салынған. Зейнетке шыққан медбикелердің орнын басар қызметкер жоқ. Ереуілге шыққандардың талаптары осы. Демалыс сағатының көлемін ұлғайту, түнгі кезекшілік төлемақсын артыру және тапшы мамандарды жұмысқа алу. Осыдан 2 ай бұрын ұжымдық келісім шарт 9 жылдан бері алғаш рет үкімет тарапынан қайта қаралған еді. Содан соң әрбір медициналық қызметкердің жалақысына 67 евро қосылды. Бірақ бұған кәсіподақ өкілдерінің көңілі толмайды. Себебі маман тапшылығы мәселесі шешімін таппады. Ал бүгінгі ереуіл осымен екінші мәрте қайталанып отыр. Медбекелер жұмысқа шықпағандықтан жоспарланған мыңдаған операция кейінге қалдырылып, ем-дом бөлімдері жабылып қалды. Әрбір ұжымға жүктелген міндеттер тым көп. Маман тапшылығына байланысты медбикелер артық жұмыс істеуге мәжбір. Ал еңбек шарты жұмысшының межелі уақытынан тыс еңбек етуге міндеттегендіктен бұл емделушілерге көрсететін қызметінің сапасына кері әсер етеді. Мысалы, операция бөліміндегі медбике бірнеше сағат бойы аяғынан тік тұрып шаршайды. Оның операция біткен соң дұрыс қызмет көрсетуі екі талай. Ақштың тынық мұхит аймағы серіктестігіне қайта қосылу туралы бастамасын Жапония жылы қабылдады. Елдің министрлер кабинетінің басқашысы Исихидзе Суганның айтуынша, серіктестікке қосылу Ақш экономикасының өсіміне мүмкіндік береді. Дегенмен елдің қаржы министрі Таро Асоның айтуынша, қайтадан келіссөздер өткізіп, жаңа құжат әзірлеу өте қиынға соғады. Сондықтан Жапония тарабы бұл мәселені елдің премьер-министрі Синдзо Абэнің Ақшқа жасаған сапары барысында талқылауға ниетті. Вашингтон. Егер бұл расталған мәлімдеме болса, Ақштың қадамын құптаймыз. Әсіресе президент Дональд Трамптың өзі бұл келісімнің маңызды әрі ықпалды екенін түсінсе, құба-құп болар еді. Еске сала кетейік, тынық мұхит аймағының серіктестігі туралы келісімге келу үшін тараптар 7 жылда келіссөздер өткізді. Сөйтіп, тек 2016 жылы бір мәмілеге келді. Оған 12 мемлекет кіруі керек еді. Алайда президенттікке жаңадан сайланған Дональд Трамп бұл келісімнің Вашингтон үшін тиімсіз екенін айтып, Ақштың шығатынын жариялады. Бірақ бірер күн бұрын елдің сауда өкілі мен экономика жөніндегі кеңесшісіне серіктестікке кірудің тың жолдарын қарастыру туралы тапсырма берген. 71-ші Канн фестивалінің бағдарламасы жарияланды. Кино әлеміндегі беделді сайыстың негізгі бағдарламасына 18 фильм еніп отыр. Оларды кинофорум директоры Тиери Фримо таныстырып өтті. Фестиваль шымылдығын ирандық режиссер Асгар Фархадидің «Бәрі біледі» атты фильм ашатын болды. Мәдени шара мамырдың 8 мен 19 аралығында өтеді. Әділқазылар алқасына австралиялық актриса Кейт Бланшетт төрағалық етеді. Айта кету керек, биылғы фестивальға Netflix компаниясы қатыспайды. Өйткені сайыс ережесі бойынша аталмыш шараға кинотеатрда көпшілікке ұсынылған фильмдер ғана қатысалады. Сондай-ақ фильм прокатқа шыққаннан кейін 36 айдан кейін ғана әлеуметтік желіде қолжетімді болуы тиіс. Ал Netflix-тің тіркеуден өткен қолданушылары жаңа туындыны онлайн режимде бірден тамашалай алады. Бұл фестиваль өтетін елдің заңына қайшы. Netflix пен мәмілеге келу үшін келіссөздер жүргіздік. Алайда заңға қайшы келетін мәселелер бар. Фестивальға кинотеатрларда көрсетілетін фильмдер ғана қатысады. Сондықтан қолдан келер шара жоқ. Ереже бәріне бірдей. Жатыр миомасы мен аденомиоз бұдан бұлай дәрдәрмекпен емделеді. Мұндай мәлімдемені бүгін әйелдер арасында кіші жамбастағы қатерсіз ісіктерді заманауи әдіспен емдеу атты республикалық ғылыми практикалық конференцияда эндокринолог Айкерім Досжанова жасады. Оның айтуынша, бұған дейін жатыр миомасы мен эндометриоз бар қыз-келіншектерге көбіне операция жасалынатын. Дәрігерлер әйелдерде кезігетін аурулармен шағымданатындардың 20-30%-ында осы дерттің түрі анықталатынын айтып, дабыл қағуда. Себебі олардың басым бөлігі репродуктивті жастағы қыз-келіншектер. Конференция ұйымдастырушылары еліміздің барлық өңірлерінен акушер-гинекологтарды шақырып, кіші жамбастағы қатерсіз ісіктердің заманауи емдеу әдісімен таныстырды. Ақ халаттылардың конференциясына келген ақтөбелік профессор Бибігүл Көптілеуқызы жатыр миомасы мен эндометриоз 20 жастағы қыз балаларда да кездесетінін айтады.
жігіттердің жастардың арасында жиі кездесетіні осы шылым шегу бір фактор болып келеді. Қалған айтпағанда. Жастардың арасында миома деген ісік кездесетін. Соңғы кездерде миома, мысалы, 20 жастағы қыз балдарда да кездеседі. Мысалы, ол былайша қарағанда жас организм онда болмау керек. Операция деген ол көбінде осложнениесі болуы мүмкін, сосын рецидивтері болуы мүмкін. Сол себептен қазір мировой практикте қандай ем өте жақсы деп шешім болып атыр. Дұрысында хирургия болмау керек. Бірінші емін медикаменталдық ем болу керек. Гинекология отделендерде көбінде ампутация, экстирпация деген, то есть жатырды алып тастайтын операция көбінде 30-40% ол көп. Астанада Маңғыстау аңыздары кітабының тұсауы кесілді. Болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жарық көрген туынды 4 тілде, яғни қазақ, орыс, ағылшын және қытай тілінде жазылған. 100 аңыздан құралған еңбек 1000 данамен басылып шықты. Туындыны Астанаға арнайы келген өңір әкімі Ералы Тоғжанов таныстырды. Оқырман онда Маңғыстаудың тарихы мен мәдениеті, қасиетті жерлері мен өзіне тән ерекше табиғаты жайлы кең мағлұмат ала алады. Сондай-ақ, баспасөз мәслихатында облыс басшысы рухани жаңғыру бағдарламасының жүзеге асырылу жайында баяндады. Мәселен, өткен жылы Атамекен жобасы аясында өңір кәсіпкерлері 11 миллиард теңгенің 59 жобасын жүзеге асырған. Асар жомарт жүрек қайырымдылық шарасы негізінде 6800 отбасыға көмек көрсетіліпті. Жалпы маңғыстаулықтар елбасы бағдарламасын іске асыру үшін 11 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсаған. Бұл жерде мына 100-ге жақын аңыздарды мына енгізіп отырмыз. Мына грек мемлекеттерінің тарихын қаратын болсаңыз, оның бұрынғы тарихтарының бәрі аңыздардан тұрады. Сол аңызды тарихқа айналдырып, дүние жүзін тарта білген мемлекеттер болып жатқан кезде, неге қазақтың даласы, неге қазақтың баласы осындай дүниелерді көтеріп, елдің ортасын шығармайды? Маңғыстау облысы оған толықтай бүгін мүмкіндіктері бар екен, бүкіл елдің бәрі жақсы біледі. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясындағы бабалар ізімен экспедициясының сапары Жапонияда жалғасуда. Зерттеу тобының мүшелері Моңғол империясының күншығыс еліне жасаған әскери жорықтарына қатысты тың деректерді тапты. Олар сондай-ақ бұған дейін Қазақ елінде белгісіз болып келген тарихи орындарда болып қайтты. Экспедиция мүшелері соғыста қаза тапқан моңғол әскерінің бейіттері мен олардың рухына арнап орнатылған арнайы тарихи кешенге жол тартты. Толығырақ осы экспедиция құрамындағы Саят Жөкенұлының бейнематериалында. Фукуока қаласында Құбылай хан әскерінің жорығы туралы мәлімет беретін арнайы музей бар. Мұнда сол замандағы тарихи шайқастан қалған экспонаттар қойылған. Мұражайда қойылған моңғол жауынгерлерінің әскери киімдері, дулығалары, қару-жарақтары толықтай түркі және дешті қыпшақ мәнерінде. Сондай-ақ музейдің жанында Неричен бағытындағы буддистік храм да бар екен. Бұл ғибадатханада самурайлар түркі моңғолдармен соғысқа аттанар алдында арнайы келіп мінәжат етіп жеңіс тілеген. Бірақ ол сұрапыл соғыс кезінде өртке оранып, кейін қайта салынған екен. Қазір ол Фукуокадағы үлкен ғибадатханалардың бірі. Құбылай хан әскермен болған соғыстың біздің тарихта алар орны ерекше. Ол Жапонияның кейін көмірін анықтап десек артық айтқандық емес. Әлмисақтан бері Жапон халқы біз ешқашан әрі ешкімнен жеңілмейміз және жаратушы бізді жауларымыздан үстеметет деген сенімен өмір сүрген. Бұл ой 13-ші ғасырда 140 мыңдық әскермен келген моңғол армиясына тойтарыс берілген соң ел арасында тіпті күшейе түседі. Жергілікті тарихшылардың айтуынша, моңғол-жапон соғысының осындай ықпалы Жапонияның кейінгі 7,5 ғасырлық өміріне ықпал жасаған. Яғни осы идеологиялық ұстаным бірінші және екінші дүниежүзілік соғыста да көрініс табады. Фукуока қаласынан 40 шақырым жерде Құбылай ханның жорығында қаза тапқан әскерлердің рухына тағзым ретінде осындай кешен салынған. Жапон ғалымдарының айтуынша, бұл кешеннің тарихи және мәдени маңызы өте зор. Және бабалар ізімен экспедициясы осы жерге келіп арнайы ғылыми және тарихи зерттеу жасады. Екі сәтсіз жорықтан кейін Құбылай әскерінің жағдайы қалай болғанына қатысты тарихи деректер әртүрлі мәлімет береді. Бірі 30 мың әскер Жапон аралдарында бекініп, 7 ай бойы самурайларға берілмеді десе, екіншілері олардың саны 15 мың болған дейді. Бұл соғыста екі жақтан да шығын көп болған және бір дерек бойынша қолға түскен Құбылай хан әскерінің бір бөлігі Шуканашима аралында жаппай өлтіріліп, бастар алынған. Бүгінде осы жер үлкен бейіт және қазалы орын ретінде есте қалған. Осы жер міне бізге
кәдімгі киелі жер деп есептеу керек. Өйткені бұл арада жатқан адамдардың ішінде біздің бабаларымызда бар. Аз болсын, көп болсын, бірақ бар. Сондықтан бабаларға тағзым ретінде біз осыраға келіп отырмыз. Жапондықтар өз тарихын ерекше қастерлейді. Күншығыс елінде біздің өткенімізге қатысты да тың деректер бар. Бабалар ізімен экспедициясы осы жолы солардың бір парасын жәри етті. Енді зерттеушілерді алда Корея күтіп тұр. Саят Жөкенұлы, Қуаныш Қожабеков және Арман Данышпаев, Хабар 24 үшін. Еліміздің шекара қызметі академиясының түлектері 4 жылдық білімдерін оқу жаттығу алаңында көрсетті. Жас офицерлер шекарадан заңсыз өтпек болған қарулы топқа тосқауыл беріп, әуе және құрлық әскери техникаларын тізгіндеді. Толығырақ Аршын Кемелжан баяндайды. Қалқан 2018 оқу жаттығуларының үшінші кезеңінде шекара қызметі академиясының бітірушілер шеберліктерін көрсетті. Сценарий бойынша шекарадағы шепті бұзып өтпек болған қарулы топ мұздай қаруланған курсанттардың тосқауылына тап болды. Қарулы топқа шекарадағы сарбаздардың шағын тобы тойтарыс бере алмады. Қарсыластардың қауқарын байқаған курсанттар негізгі құрам тіске қосып, әскери техника және әуе күштерін пайдаланды. Нәтижесінде 200 шекарашы қарулы топты қос бүйірден қысып, қауіптің бетін қайтарды. Соғыс кезіндегі іс-қимылым бұл қарулы басып кіруді тойтару іс-әрекеті болды бұл кезде. Яғни жаяу ұрыс машинасымен келіп шабуыл әрекетін жасаймыз. Тапсырманы орындау барысында қиыншылықтар болды. Бірақ бұған біз дайындалғанбыз. Қалқан 2018 тактикалық оқу жаттығы биыл үшінші рет өткізіліп отыр. 4 күндік әскери шараға 500-ден аса сарбаз және 20 әскери техника жұмылдырылды. Басты мақсат болашақ шекарашылардың дайындығын шыңдау. Мысалы алдыңғы күні шекара бойындағы әртүрлі арандатушылық туындаған арандатушылық жағдайлар, шекарадан босқындардың жаппай өтуіне қарсы іс-қимылдар өткізілсе, бүгін міне заңсыз қаруланған қарулы топтардың басып кіру жағдайында курсанттардың, шекарашылардың іс-қимылы бүгін орындалды. Жоспарлы оқу жаттығулары ертең 4-ші кезеңмен мәресіне жетеді. Онда құрлық әскерлері әскери институтының курсанттары қолбасшылар алдында алған білімдерін әскери іс-қимылдарымен дәлелдеуі тиіс. Жақсы нәтиже көрсеткен сарбаздар марапатталады. Аршын Кемелжан, Кенжан Мараев, Хабар 24, Алматы облысынан. Парижде аукционға қойылған екі динозаврдың қаңқасы сатылды. Ғалымдар оларды ақштың Вайоминг штатынан тапқан. Зерттеушілердің дерегі бойынша динозаврлар 140 миллион жыл бұрын өмір сүрген. Ежелгі алып кесірткелердің әрқайсысы 1 миллион 200 мың долларға бағаланады. Бәссәдода үйінің басшысы Александр Гикелионың айтуынша динозаврлардың қаңқаларын қалыпқа келтіруге жарты жыл уақыт жұмсалған. Сауд Арабиясында алғаш рет сән апталығы өтті. Әйелдері басынан аяғына дейін қымтап, жауып тұратын көйлек киетін ел үшін бұл тың әрі тосын бастама. Ел ханзадасы Мұхаммед ибн Сальман қыз-келіншектерге салынған бірқатар тыйымның күшін жойды. Мысалы, ол бұған дейін нәзік жандыларға көлік тізгіндеуге және кинотеатрға баруға рұқсат еткен еді. Ұйымдастырушылар мұндай сән апталықтарын дәстүрге айналдырып, Сауд Арабиясына инвестиция көптеп тартылады деген үмітте. Алайда мұндай сұлулық шарасына ер азаматтар қатыса алмайды. Екінші дүниежүзілік соғыста қаза тапқан аға сержант Андрей Нагайцевтің сүйегі 74 жылдан кейін Эстониядан табылды. Ол 1944 жылы кескілескен ұрыста ерлікпен қаза тапқан. Майдангердің сүйегі отанына жеткізіліп қайта жерленді. Марқұмның жатқан жерін өткен жыларына экспедиция мүшелері тапты. 9 ай бойы ұрыс алаңына айналған аумақта 8 адамның жерленгені анықталды. Оның тек біреуінің ғана аты жөні белгілі болды. Аға сержант Андрей Нагайцевтің ерлігі үшін медалімен сағат табылған. Ұлы Александрдың айтуынша, ол әкесін ешқашан көрмеген, оны осы уақытқа дейін іс-түссіз кеткендер қатарында деп есептеп келген. Қазақстандық сарбаз көзі тірісінде Қызыл Жұлдыз орденімен және гвардия төс белгісімен марапатталған. Маған өткен жылы Эстонияда қазба жұмыстары кезінде әкемнің сүйегі табылғанын хабарлады. Ауған соғысының ардагерлері мені тауып, мәйітті туған жеріне жеткізіп, жерлеуге көмектесті. Әкем әскери борышын Шемонайхада өткізген, фин соғысына қатысқан. Әзірге келіп жеткен ақпараттар легі осымен тәмәм. Арнамыз қосулы болсын, эфирде қайта жүздескенше.